Петропавл құрылыс экономикалық колледжінде социалистік еңбегері Хайни Жамал Мусин атындағы оқу шеберханасы ашылды. Нәзік жанды 40 жылдан аса уақыт бойы бел жазбай құрылыс саласында тер төккен болатын. Жерлесіміз өңірдегі көптеген мектептердің, балабақшалар мен мәдениет үйлердің және баспаналардың тұрғызылуына белсенді атсалысыпты. Толығырақ келесі бейне материалымызда. Хайни Жамал Мусина қазіргі Петропавл құрылыс экономикалық колледжін 1956 жылы тәмамдапты. Бүгін құрметті түлекті білім ордасының студенттері ыстық ықыласпен қарсы алды. Жастар дәлізде сап түзеп, нәзік жандыға қошеметтерін жаудырды. Ал бұл КСРО-ның социалистік еңбегері атындағы оқу шеберханасы. Жаңадан қолданысқа берілетін бөлменің таспасын жерлесіміз бен облыстық одақ комсомол ардагерлері қоғамдық бірлестігінің төрағасы Валерий Маслов қиды. Оқу шеберханасында студенттердің біліктіліктерін арттыру үшін жағдай жасалған. Мұнда ұл-қыздар кірпіш қалау, сылақшылық жұмыстарының қыр-сырын меңгере алады. Ал қабырғада Хайни Жамал Мусинаға арналған стенд тұр. Онда жерлесіміздің барлық өмір жолы жазылған. Нәзік жанды жалындаған жастық шағында құрылыс бригадасын басқарыпты. Ол өңірде 8 мектепті, 9 балабақша, 4 мәдениет үйін және 11 әкімшілік нысан мен 42 мың шаршы метр баспананы тұрғызуға атсалысқан. Мен сол кездегі Петропавл фабрика зауыты училищесін аяқтағасын бірден қызметке кірістім. Қыздардан құрылған бригаданы басқарып, көптеген нысандарды тұрғыздық. Күндістіні бел жазбай еңбек еткен сәттер болды. Жұмыс қиын дегенмен мойыған жоқпыз. Өзім оқыған жерде менің атымдағы оқу шеберханасының ашылғанына ризамын. Жиын барысында Хайни Жамал Мусина жайлы естеліктер айтылды. Үзеңгілес достары социалистік еңбегерінің қажырлы қызметін баяндап, құрмет көрсетті. Ал жерлесіміз болса өз кезегінде колледждің екінші курс студенті Анастасия Леоноваға естелік ретінде қалақшаны сыйға тартты. Біз Хайни Жамал Мусинаны үлгі тұтамыз. Ол өңіріміздегі құрылыс саласының дамуына сүбелі үлесін қосқан жан. Көптеген ғимараттарды тұрғызды. Өзім осы қалақшаны көзімнің қарашығындай сақтайтын боламын. Болашақта қызметте қолданамын. Шара соңында жиналғандар естелік суретке түсті. Байболат Бектемірұлы, Жұлдызбек Ермұханов, муниципалдық телеарна.